Сәлем достар, сәлем баршаңызға. Асимова Шынар хобби арнасынан қош келдіңіздер. Менің есімім Шынар. Бүгінгі тема сансеверия. Яғни сансеверия гүлі көп түрлі болып келеді. Сол мендегісі пестролистная, яғни ала жапырақтысы. Одан бөлек сансеверия гүлінің бұл атроскасы, жаңа розеткасы бар, новыйдан өсіп келе жатқан, және де бір сынған розеткасы бар. Қараңыздар, сансеверия гүлінің тамыры осындай болады. Луковица тәрізді болады, яғни пияз-шыққа ұқсайтын осындай үлкен болып шығып, қараңыздар, мына жаққа қарай осындай жапырақтар шығаратын болады, ал үлкен куст тамырлары осындай болады. Және де майда қылқанды болып келеді. Осы майдаларының өзі осындай үлкен кустқа айналатын болады. Сансеверия гүлін неге суға салып қойдым? Осы атросканы алғаннан кейін біраз уақыт тынығу үшін осындай банкадағы таза суға салып қойсаңыздар болады. Екіншіден бұл гүл керемет күтімді қажет етпейді. Үшіншіден бұл таза ауаны тазартып тұратын, кислород беретін, өте көп мөлшерде кислород беретін қасиеті бар. Декоративный гүлдерге жатады. Яғни сәндік үшін өсіруге арналған гүлдерге жатады. Ол үшін осындай тесіктері көп емес горшок таңдап аласыз. Яғни құмыраны қалай таңдап аламыз? Құмыраны таңдаған кезде майда қылқанды тамырлары осылай жан-жағына тиіп тұратындай, және үлкен розеткасын салған кезде, құмыраның беттескен кезде қатты точкасы, өсетін точкасы қатты батып кетпейтіндей болу керек. Құмыраны таңдауды айттым. Және де көп күтімді қажет етпейді. Егер сіз бұл гүлдейтін гүлдерге жатады, декоративный жапырақтардан сәндік үшін гүлдерге арналғанымен гүлдейтін гүлдерге жатады. Гүлдеген кезін сіздерге суретке түсіріп салып қоятын боламын, қандай гүлдеп тұрғанын. Және де бұның үлкен мамочкасы ауылда тұр. Білесіздер, көптен білетін кісілер, менің каналымды ұзақтан көріп жүрген, бұрыннан көріп жүрген кісілер біледі. Ауылда да гүл өсіретінімді біледі. Осындай кішкентай ғана деткасын, баласын бөліп алған болатынмын. Үлкейте берейін деп. Егер қараңыздар, құмыраны таңдаған кезде универсальный ауылдың топырағына астына үлкен бөлшектерін сала отыра, қыста негізі кез келген гүлге дренаж салмасаңыздар болады. Астына бекіткіш тастарды салмай-ақ гүлдерді отырғыза беруге болады. Қыстың күндері, февральдың аяғы, марттың басында гүлдеріңізді қайтадан ауыстыратын болған кезде, сол кезде жаңалап дренаж салсаңыздар болады. Яғни астына бекіткіш тас салсаңыздар болады. Дренаждың өте көптеген түрлері бар. Бұл сансеверия гүлінің ерекшелігі өте көп куст беріп өседі. Яғни жан-жағына деткаларын беріп өсе береді. Егер жапырағын шаң-тозаңнан тазартып отырған болсаңыз, және де су сеуіп шомылдырып отыратын болсаңыз, одан кейін жарықты, мейлінше керегінше жарықты беріп отыратын болсаңыз, сансеверия гүліңіз гүлдейді, және де көптеп жанына атроскалар шығаратын болады. Яғни бір жылда осындай кішкентай ғана 5-6, 3-4 жапырақты сансевериядан 20 шақты сансеверия жапырақты 20 талды, және одан да көп сансеверия алуға болады. Бұл гүлдің күтімінде қараңыздар. Мына жердегі өсу нүктесін жаппай осылайынан отырғызу қажет, және де топырақты толықтай осы жаққа толтырудың қажеті жоқ. Себебі суарған кезде толықтай тамыры су іше алу үшін, және де гүл толықтай суарылу үшін қатты толтырмай осылайынан топырақты осылайынан саласыздар. Салған дұрыс. Одан кейін точканы, өсу нүктесін, точка росты салмаңыздар, яғни қатты жаппаңыздар. Одан кейін бұл сансеверия гүлін осылай жапырақтың жартысын қиып алып, осы жапырақтың мына жағын емес, осы жапырақтың осы жағын қиып алып, жанына салсаңыздар да тамырлайды, және одан
көптеген отроскалар беретін болады. Менің каналымда ақпараттар пайдалы болған болса, каналыма тіркелмеген кісілер қолдау білдіре өтіңіздер. Сіздердің сансеверияларыңыз қандай жағдайда, оны да айта өтіңіздер. Және де пікірлеріңіз, маған қосатын ой пікірлеріңіз болса да, пікірге жазып, маған қолдау білдіре өтіңіздер. Келесі видеода кездескенше қош бол, саламатта болыңыздар.